14 жаска толган балаларга арналган. Кайрылды кеш құрметті көрермендер, эфирде көшбасшы КЗ бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта жас кәсіпкер Қуаныш Жылбек. Жылбек Қуаныш Русланбекұлы 1997 жылы Қызылорда облысы Жалағаш ауданы Жаңаталап ауылында дүниеге келген. Орта білімді 2014-2017 жылдар аралығында Жалағаш аграрлық индустриалды колледжін фермер мамандығы бойынша тәмамдаған. Сонымен қатар Қорқыт Атадағы Қызылорда университетінің жанынан құралған арнайы курстан білім алған. Бір қатар кәсіпкерлік жобалардың авторы. 2018-2019 жылдар аралығында Жас Project жобасы бойынша 1 миллион теңгенің жеңімпазы. Өмірлік ұстанымы: өзіңе ұнаған кәсіппен шұғылданып, өз ұлтыңның туын көкке көтере алсаң, бақыт деген осы. Жылбек, біраз тапсырыстың арасында бізге сұхбатқа уақыт тапқаныңа үлкен рахмет біріншіден. Екіншіден енді бәрімізге қызық, біз енді өзіміздің қолымыздан азғантай ғана дүние келгеннен кейін қолынан бір өнер тамған жігіттерге тамсана қараймыз. Сол осы ұлттық нақыштағы қолөнермен айналысу неден басталды өзіңде? Енді бұл нәрсеге мен өзім бала күнімнен қызықтым. Енді тігін деген нәрсе былайша ер балдарға көп қызыға бермейтін сала ғой. Сондықтан осы кәсіпті негізі анам бастаған. Осы үйден тігінді сөйтіп жүріп, осы балам сен үйрен, енді мен екем болды да кәсіпке қолымнан. Содан осы тігінді мен Қызылорда облысына Қорқыт Ата университетінде мен 6 айлық курс оқып, сол жерден білім алдым. Сол білімнің арқасында Тараз қаласында, Алматы облысында мен сол жерден арнайы неден компаниялардан білім алып, сол білімнің арқасында 2018 жылдан бастап отбасылық бизнес кәсіп аштық. Біздер қазіргі таңда қыз жасауы, ескі мақталарды тазалап, сол арқылы сол қазіргі таңда ескі құс жасықтар тазалап, біз жаңа жасық қылып шығарып жатырмыз. Содан кейін міне ағаш өнері, көріп тұрғаныңыздай шежіре болсын, күнделікті тойларға қолданатын. Қазіргі таңда мен осы 2-3 айдың көлемі болды ешкі сүтінен иіс сабын шығару затымен айналысып жатырмын. Кәдімгі бойында ешқандай не жоқ, пальма майы қосылған. Қазіргі таңда сол кәсіпті, енді мен болашақта осы кәсібімді үлкейтіп, үлкен цех ашып, осы жас балдарды оқытатын орталық ашу жоспарымда бар. Ал былай көбінде мына жасалған бұйымдардың барлығы ол тапсырыспен жүре ме, әлде өзіңнің фантазияң арқылы шыға ма, қалай? Көбінесе негізі адамдар тапсырыс берген кезде айтады, мына затты кішкене өзгертсеңіз. Енді қазіргі таңда мен ауыл, аудан, қазір облыстар, кейде шетелден де бір-екі зат мен жіберген болатын. Россия мемлекетінің, Өзбекстан мемлекетінің мен затыма қызығушылық түсіп жіберген. Тамаша. Енді бұл бұйымдар қазір енді қаншалықты көлемде шығып жатыр? Үлгеріп жатсың ба бір өзің? Енді қазіргі таңда үлгеру аса қиындау болып тұр. Енді биыл жоспарда бар 10 шақты адамды жұмыспен қамту. Жылбек, жалпы сұхбатымызға жалғастырсақ, мәселен, қазіргі таңда кәсіппен айналушы жастарға, жалпы кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан үлкен қолдау бар. Оны мойындауымыз керек. Енді сен сол қолдауды қаншалықты пайдаландың, қаншалықты сезіндің, сол жайлы айтсаң. Мен былтыр 2021 жылы қайтарымсыз 2 миллион 700 грант алдым. Бизнес жол картасы 2020 бағдарламасымен. Сол грантқа мен қазіргі таңда лазерный станок дейді. Жаңағы неше түрлі ағашқа ою салады, жаңағы гравировка береді, оның біраз несі бар, той табақтар істейді. Ал қалған жарты ақшасына мен көрпеше көк дейтін, және қазіргі таңда техника дамыған заман ғой, соған мен көрпеше көк дейтін станок алған болатынмын. Мен мемлекеттен үлкен қолдау сол болды мен үшін. Жалпы енді сен өзің жаңа көрпеше тігіп, маманға көмектесіп жүріп, сөйтіп жасап жүргеннен кейін осы қолөнерге қызықтың. Енді онымен жасап бастағаннан кейін белгілі бір деңгейде кішігірім бір маркетинг керек қой, жарнама, оған тұтынушылар табу керек, оған клиенттер табу керек деген секілді. Ең алғашқы
жардаман қандай болды? Және ең бірінші не саттың бастаған кезде? Енді ең бірінші мен мәдениет ауылында кәдімгі үлкен жарыс болды. Яғни қол өнершілер жарысы болады деп. Енді мен сол жерге барып қатыстым. Сол жерде бірақ зат істеп көрсету керек. Қандай дүние өз қолыңмен, өнеріңмен алып шығуың керек деп. Сол жерге бардым. Сорада мен жаңағы бұрынғы ата-бабаларымыздың киіз басу өнері бар. Мен сол жерге барып сол киіз басу өнерін қалай басылу керек және оның бойында қандай адамға пайдалы дүниелер бар. Мен сол жерде сорады түсіндіріп 25 минутта мен сол нәрсені жасап ең бірінші жеткен жетістігім және сол өткен жаңағы сол дүниені жасап шыққан бойдан сол сорада бірден сатылында өтіп кетті сол дүние. Бірақ енді ол сахнада жасаған өте қиындау болды негізі. Енді ең бірінші жетістігім сол болды дүниеге. Өйткені көбісі қызықты, өйткені мен ер баламын. Тың дүние да, өйткені ол киіз дегеннен кейін көбісі ұлттық дүние дегеннен жаңағыдай үлкен бақытта түсініп қалады да, мен соны нәрсені шағын түрде және күнделікті үйге кірген кезде астыға төсейтін қылып сөйтіп жасаған болатын. Бізде қызықты жалпы кәсіпті домалатқаннан кейін, белгілі бір деңгейге жеткеннен кейін адамдарға ол оңай болып көрінеді. Осы Жылыбек станокты алып алып мемлекеттен 2 миллион ақша алды, станокты қойды, саудасын жүргізіп отырды. Оп-оңай сияқты көрінеді. Енді сол бір осыған жетем деген шейін басыңнан қандай қиындықтар өтті кәсібінде? Енді айтып өтсек, айтады ғой, еңбек деген байлық бар, ерінбеген жетеді дейді ғой. Не нәрсеге де өзің еңбектенсең, талаптансаң болады. Бұл кезге дейін мен өзім жаңа талап дейтін ауылда туылып өскенмін. Сол ауылда бір үйдің ішінде кәдімгі бұрынғы ескі машина, кәдімгі қолмен тігетін машинкамен бастаған болатынмын кәсібімді. Және құрақтарды сол кезде ойлайтындығым осы кәсіпті қалай үлкейтсем болады. Өйткені маған сұраныс өте көп түсті. Өйткені мен жақсы құрақтар құрадым да, өйткені интернеттен қарадым, іздендім. Тараз қаласында Айша деген кісі болды, енді есімін білемін ол кісінің. Бір жерде осы жүрген кезде мен өйтіп айтып жүргенде сұхбатта естіп қалдым да, бір жерде көрдік. Сол кісі айтты да, сен осы Тараз қаласына кел, мен саған осы нәрсені үйретейін, тігіннің саласын жақсылап үйретейін. Мен сол үйге бардым, бір ай жаттым, сорада тегін жұмыс істедім. Келгеннен кейін де енді біраз қиындықтар болды, жасырмайын. Өйткені ер бала болғаннан кейін көп жерде ұялдым. Басына шыны керек, мен тіккенмен менің өнерімді басқа біреулер өте көп пайдаланды. Жаңағыдай мен тігіп шығардым, саттым деген дүниелер өте көп болды. Жалпы енді осы Жалағашта аштың кәсібіңді, енді бір қалаға қарай барып орталық ашу, немесе бір басқа аудандарда, немесе Жалағаштың көптеген ауылдарында бір өзіңе тиесті бір орталықтар ашу жоспарыңда бар ма? Қазіргі таңда енді мен өзім отбасылық кәсіп болғаннан кейін біз үйде анам, әкем, мен және бауырым төрт адам істейміз да. Қазіргі таңда енді біз бір кәсіпкерлік саласы болғанмен 4-5 бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Жаңағы астық тазалау болсын, мақта тазалау, жаңағы шежіре бар, жаңа мен айттым ғой, ешкі сүтінен сабын жасау бар. Соның бәрін біз үлгермей жатырмыз. Мен биыл Құдай қаласа жоспарлап жатырмын осы Жалағаш ауданынан. Көбісі цех деп айтып жатырмын да, негізі бір арнайы орталық ашып мен жастарды кәсіп бағытына үйретсем деген ойда бар, жоспарда. Иә, өйткені оқу орталығын ашып бір жағы ол жас оқушылар ертең оқу жылы басталғаннан кейін түстен кейінгі уақыт бос уақыттары болады ғой, сол бір мезгіл уақыт менің кәсібімді келіп көрсе, мен тегін ол үйретемін қалай жұмыс жасау керек. Кейін мен сияқты өздері де кәсіп ашып көздері ашылса деймін да, өйткені мен қазірдің өзінде көп нәрсе үйренгім келеді, әлі де білмейтін дүниелерім көп. Жалпы адам өмір бойы ізденісте болу керек дейді ғой. Енді келесі сұрағым сабынға байланысты. Идея қайдан туды? Оның инновациялық тәсілі қандай? Және де енді ешкінің үстінен сабын деген жалпы бір қызық нәрсе де, сол жайлы айтып берсең. Негізі ол дүниені мен осы жақтан бір кісіден көрдім, мына сұхбаттан. Осы Жалағаштан жасап шығарып жатыр деген сұхбат болды да, мен де тік ете алдым. Ол қаяқтан келген тың идея? Мен сол кісіні іздедім.
таңда қателеспесем Жадыра деген есімді қыз бар екен. Сол кісі интернет арқылы үйренген екен да бұл нәрсені. Осы мен сол кісінің номерін тауып, хабарласып, бір жерде көрмеде кездесіп қалдық. Жаңағыдай аяқ асты орадан таныстық. Осы мен сұрадым. Мен осындай кәсіппен айналысатын едім. Осы дүниенің қандай пайдасы бар? Енді ешкі сүтінен дегеннен кейін бұл қызық. Содан ол кісі айтты. Мен сізге үйретемін қолыңыздан келгенше деп, ол кісімен барып, мен арнайы мастер-классын алдым. Бар үйрендім. Бұл дүние негізі ешкі сүті деген Россия мемлекетінен, Россиядан шығады деген. Ешкі сүті коробкамен арнайы сатылады. Бұның бойында ешқандай не қоспа, не құрам, таза, табиғи өнім. Бұның бір ерекшелігі жаңағы адам денесінде жаралар болсын, жаңағыдай күнделікті жаңа адамның беті майланып жүруге өте көп пайдасы бар. Сосын иісі французский иісі қолданады. Өте жақсы. Жақсы. Енді бір сұрағым, енді бізде кәсіп болғаннан кейін оның белгілі бір деңгейде табысы болады, бағасы болады. Енді сенің өнімдеріңнің бағасы қандай? Енді ең қымбаты, ең арзаны жаңағы қолөнерге қатысты, көрпешеге, жастыққа байланысты. Барынша халықтың жағдайға тырысамыз. Көбінесе қазір қол жетімді бағада ұстап тұруға тырысып жатырмыз қолдан келгенше. Енді мысалы үшін сабын 400-ден қойсақ, облысқа мен 500-ден шығарамын. Ал қандай дүние бізде мысалы үшін Қызылордада бір құрақ көрпеше 15 мың тұратын болса, менде 12 мың. Өйткені мен өзімнің ауданымнан жасап тұрғаннан кейін халыққа барынша көмек беруге тырысып жатырмын. Жа бір сұхбаттың басында айтып қалдың, көбінде ұялдым деп. Енді жаңағы көбінде бізде стереотип бар ғой, тігін машинасымен қыздар айналысу керек деген сияқты. Енді сен ер бала болып айналыстың, мысалға бұл баяғыда осыдан бір 40-50 жыл бұрын аспаз әйелдер деген түсінік бар да. Ер адам аспаз болса бәрі біртүрлі күліп қарайды тұғын. Бірақ сайып келе қазір көп әлемдік трендтегі мықты аспаздардың барлығы ер адамдар. Сосын мықты модельерлер, мықты жаңағы моданың немесе бір басқа да бір әрекеттің тренд беріп отыратын да ер адамдар. Бәлкім сенде де бір сондай бір саған бір күліп, немесе бір мазақтап, немесе өзің намыстанып, сол бір қыз балдардың әрекеті ғой, неге мен бұны айналысып жүрмін деп бір тастап кеткің келген моменттер болды ма? Сол моменттер болған кезде сені не жігерлендірді ары қарай жалғастыруға? Ондай нәрсе өте көп болды негізі. Жаңағыдай жора жолдастарың бар, араласатын орта бар, сол жерге барған кезде сен мамандығың қандай деп айтқан кезде енді қысыласың шыны керек. Тігіншімін, бірақ сен мен жаңа оқыдым деп айттым ғой, курс оқып жүрген кезде ол жерде мен бірақ ер бала болдым. 41 адам ба оқыдық, соның ішінен бірақ ер бала болдым. Мен сабаққа бармай басында қаштым. Содан апайым шақырып алды, кел отыр сұхбаттасайық. Айтты, сенің өнерің бар ойында, еш қысылма, сен қолыңнан келіп тұр барынша деп. Енді басында ашылу өте қиын болды негізі. Тігін саласына келу деген тастап кеткенде келген уақыттар өте көп болды. Бірақ адамды өзі өнер жібермейді. Айтады ғой жаңа, адам өзі бірақ пайыз өнер, 99% еңбектен келеді дейді деген дүние негізі рас екен. Ол қанша жерден мен істемеймін дегенмен адам бойында өнер еш уақытта жібермейді деген. Жалпы енді өзіңнің туған жеріңе бір ыстық ықыласың үлкен екен да, Жалағаштың тұрғындарына қол жетімді қылып жатырмын деп. Қалай ойлайсың, әрбір адам өзінің туған жеріне, енді бәрімізге белгілі нәрсе, қызмет ету керек, туған жерін ойлау керек. Сенің түсінігіңде туған жерге қызмет деген не? Менің түсінігімше қазіргі таңда жастар өте көп қой. Білім алып, сол білімін қайда жетілдірерін білмей шетелге оқып барып түсіп жатқан өте жастар көп та біздің ауданда, деңгейінде, біздер жағында қазір кәсіп саласында жаңағыдай мысалы үшін шетелге шығасың, білім аласың. Сол білімді бізде мынадай нәрсе қалыптаспағанда осы нәрсемен өзімнің туған жеріме әкелейші, жаңағы жасайшы деген дүние. Мен негізі ол Алматы облысын жаңа айттым ғой, оқып білім алып жүрген кезде жаңағы нәрсе, көп нәрсе үйрендім да ол жақта. Жаңағы түрік мемлекетін орыс, өзбек үш мемлекетпен бірге жұмыс жасадым. Енді аздап тіл жағынан қиындау болды. Сол кісілерден біраз нәрсе үйрендім да, сосын ойландым, неге осы нәрсені мен ауданнан келіп ашып жұмыс жасамасқа. Енді қолымнан келгенше көрейін. Баста келген кезде енді қаражат жағынан, мен жағынан өте қиындықтар болды. Қазіргі таңда енді шүкір. Мысалға алдағы уақытта сен енді осымен айналысып жүрсің. Бір тапсырыс болмай қалған кездерде, мысалға кеше пандемияның кезінде мысалға ешкімде қаражат жоқ, жұмыс тоқтап қалды. Сен ол кезде кәсібің енді бастап жатырсың, бірақ сенің бизнесіңе қалай әсер етті ол?
bizim bizneske onday bizden biznes o kезде катты азир этти деп айта алмайм. Ойткени бизде пандемия убактында көп адамдар жумсуз калды, бос калды. Жаңагыдай үйүнүн жаңартуу жагынан мен сол кезде мындай нерсе оюма келди. Сол кезде видео сұхбат чыгардым. Уже о кезде кысып турду го. Сол вакытта биздер маска тиктик. Жаңа арнайы облыстан артта энди колдон келгенче мен тигинчилерге жибердим. Сол аркылуу бираз жерге сол бизди шамал көтөрдү. Энди тагы бир сурак, жеке басыңа байланыштуу. Бойдак экенсиң. Энди былайша келгенде, талай бир кыздардын бир колу жете алмайтындай жигитке окшойсуң, өзүң тигесиң, өзүң тамак жасайсың, өзүң кәсіптесің. Неге жалпы қыз табу мәселесі қиын ба қазір? Енді қазіргі таңда білмеймін, мен көбінесе осы жасқа дейін менде үйлену, үй болайын, осы жан қарайын деген нәрсе болмапты. Мен осы жаңағы тігіннің саласына, осы өнердің саласына өте қатты қызығушылығыммен өзім неме беріліп кеткен екенмін. Қазір уже биыл 25 жасқа толып жатырмын. Сол қалған кейін кезде уже тоқталып, жаңа кәсім бір жақты тұрақталып, кәсім жүре бастағаннан кейін барып, алдағы уақытта енді үйлену жоспарда бар, Құдай қаласа. Жақсы, сәттілік, жақсы жар жолсын. Енді бәрін белгілі аксиома бар ғой, адам екі нәрседен қателеспеу керек деп. Мен бір нәрседен қателеспей тұрсын мамандығы таңдаудан. Енді жақсы жар кездессін. Өзіңнің кәсібің домалатын әрі қарай. Жалағашқа оралсақ, жалпы енді Жалағашқа біз енді арнайы өзіңді түсіруге, тағы бір қатар бір көшбасшы жігіттер түсіруге келдік. Былайша бір өзіндік бір жастардың тілімен айтқанда Жалағашта бір вайб бар. Яғни бір көңіл күй, өзіндік бір атмосфера бар. Сонымен қатар осы Жалағаш жастары деген кезде мына әдемі жазуда тұр. Жалағаш жастары дегенде өздерің ассоциация болатын, иә? Енді сол өздерінен кейінгі жастарға қандай кеңес беріп жатсың? Болмаса бір мысалы сен қолөнерде сен 40 жасқа дейін, бәлкім 50 жасқа дейін қолөнермен айналысарсың, бірақ одан кейін бәрібір із басар керек. Енді Алла қалап жатса, балаңа үйретерсің. Былай сонда шәкірт тәрбиелеу, енді жа айттың оқытам деп, бірақ сол сен айналып жатқан нәрсені 100% өзің сияқты білетіндей жастарды тартып атсың ба артынан? Немесе кеңес беріп жатсың ба? Енді айтады ғой, жастар қоғамның қозғаушы күші дейді негізі қазіргі таңда. Енді алдағы уақытта мен осы жоспарды іске асыруға барынша уақыт бөліп жатырмын қазіргі таңда. Менің ойым, менің мақсаттарым да өте көп. Менің жете алмаған мақсаттарым алдағы уақытта осы Жалағаш ауданынан менен де мықты жастар шықса екен деген арманым бар, мақсатым бар. Осы жастарды барынша алдағы уақытта жігерлендіріп, бәрін мен жастарға, ер бала болсын, қыздар болсын, қолдарыңнан келет бұл дүние жасай аласыңдар. Менен де мықты биіктерге шыға аласыңдар деген алға жігерлендіргім келеді алдағы уақытта. Көшбасшы кейзер. Жолбек, блиц, тез сұрақ қоямын, тез жауап беру керек. Ең соңғы оқыған кітабың қандай? Алматы облысында дизайнер бар, Гүлшат, фамилиясын ұмытып қалдым. Толық сұхбатын оқыған енді өзіме қатысты болғаннан кейін. Қазіргі жастардың негізгі үш мәселесін атап өтші. Ізденіс өте көп талап етпейді, бәрі тез болса екен дейді. Ұлы қазақ кім десе, кімді айтар едің? Абай. Абай неліктен? Өйткені бірінші Абай айтқан ғой, әуелі адам өзіңді таны деп ше, жаңа айтқан сөзі бар. Енді жалпы өзіңнің ойынша біздің жастар мысалға кәсіппен бастаған кезде ең бірінші нені түсіну керек? Ең бірінші кәсіп деген нәрсе негізі оңай нәрсе емес, ол өте жауапкершілікті нәрсе. Ең бірінші ол жұмыс істесең, ізденсең, кәсібің алға жүреді. Ал ізденбесең, мен кәсіпкермін деп жүрсең, жүре бересің. Кәсіпкер деген тек атақ бар, болды, басқа нәрсе жоқ. Соңғы сұрағым, 5 жылдан кейін өзіңді қайда және қалай көресің? 5 жылдан кейін осы Жалағаш ауданында осындай мықты кәсіпкер бар екен, осындай шәкірт тәрбиелеп, осындай биіктікке жеткізіп жатыр екен деген дүние мақсат. Оң болсын, сәттілік тілеймін. Сұхбатыңа үлкен рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарлама өз мәресіне жетті. Келесі аптада жолыққанша аман сау болайық. Сыр жастары көш басында.
Çek.